Ақжар ауданда жол мәселесі өзекті. Жыл сайын мұнда жолды қалыпқа келтіру үшін қыруар қаражат бағытталады. Нәтижесінде талай жыл бойы тұрғындардың берекесін қашырып келген жол мәселесі біртіндеп шешімін табуда. Ауданда 30 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген учаскелер қалыпқа келтіріліп жатыр. В текущем году всего было выделено на... Ағымдағы жылы облыстық аудандық және ауылішілік жолдар қалыпқа келтірілуде. Бүгінге дейін облыстық маңызы бар аралықтың 12 шақырымы жөндеу көрді. Ал аудандық маңыздағы 11 шақырымды қалыпқа келтіру үшін 324 миллион тенге қаржы жұмсалды. Дәл қазір біз аудандық маңыздағы учаскі болып саналатын Бостандық пен Киевскі ауылдар арасындағы жолда тұрмыз. Бұл трасса 4 бірдей ауылды байланыстырады. Бүгінге дейін ұзындығы 57 шақырымды құрайтын жолдың 7,5 шақырымы жөнделген. Бұл шаруаға бұйыл 300 миллион теңге көлемінде қаржы жұмсалды. В следующем году планируется отремонтировать остатки 49,5 километров. Қалған 49 жарымын келесі жылы қалыпқа келтіру жоспарлануда. Бұл мақсатқа 1,7 миллиард тенге бағытталады. Жалпы аталған трассаны жөндеуге 3 жыл уақыт берілген. Мамандар кестеге сәйкес жұмыс істеуде. Ақжар ауданындағы жол атаулыны жөндеуге республикалық бюджеттен биыл 2,9 миллиард теңге бөлінген. Бұл қомақты қаржыға 6 бірде елді мекеннің ауылішілік жолдарды қалыпқа келтірілуде. Олар Талшық, Дәуіт, Ялы, Ленинградская, Киевская мен Горьковская ауылдары. 700-ге жуық тұрғыны бар Дәуітте 10 шақырымдық бірнеше көшеге орташа жөндеу жүргізіліпті. Елді мекенде биыл орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді 9 километр. 841 метр. Барлық көшелер қамтылды. Бізде өзі жалпы Дәуіт ауылында 14 көше бар. 14 көшен барлық көшесі қамтылды. Мердігер подрядчик Көкшетау жолдары уақытында жұмыс басталып, уақытында аяқталды. Қазіргі уақытта енді ауыл тұрғындарына өте жақсы керемет мүмкіндік. Қуанып жатыр. Өйткені көптен бері жол жөнделген жоқ. Биыл кіші Қарауой ауылының 11-дей көшесіне де асфальт төселген. Биыл кіші Қарауой ауылына асфальт жөндеуге 150 миллион теңге бөлінді. Ашық конкурстың жағдайы бойынша Гавр компания жеке шаруашылық серіктестігі 129 миллион теңгеге аталған жобаны ұтып алып, бүгінгі күні 10 көшеге асфальт төселді. Қазір уақытта бүкіл жұмыстар аяқталып, жалпы осындай жұмыстар жүргізілді. Ауылда 12 көше, соның 10 көшесінде жаңағы асфальт төселді. Ол 5 шақырым 300 метр. Биыл Ақжар ауданында біраз шаруаның басы қайырылды. Жоспардағы 100 шақырым жолдың 60 шақырымы қалыпқа келтірілген. Дана Сәлімқызы, Ринат Шамшудинов, МТРК.